Сәлем, сенің атың кім? Сәлем, менің атым Спинозавр. Ал сенің атың кім? Менің атым Тиранозавр. Мені қысқаша Тирекс деп атайды. Танысқаныма қуаныштымын. Өзің туралы айтып берші. Мен Тирекспін. Менің салмағым 8-9 тоннаға дейін жетеді. Биіктігім 6 метрге дейін. Мен ет жегенді қатты ұнатамын. Ал сен? Ал мен спинозаврмын. Менің арқамда осындай парус бар. Мен балық жегенді ұнатамын. Менің салмағым 12 тоннаға дейін жетеді, ал биіктігім 16 метр. Мен балықты өте жақсы көремін. А, солай ма? Менде 2 саусақ бар, а сенде ше? Ал менде 3 саусақ бар. Менің тістерімді көрдің ба? Ә, үлкен екен сенің тістерің. Жүр, саған балық аулап әкелейік. Бірақ мен аулай алмаймын, сен өзің аулайсың ба? Иә, әрине, мен балық аулаймын. Қандай балық ұстап алдым. Қазір оны жеп қоямын. Енді менің қарным тойды. Жүр, енді екеуміз қыдырайық. Сен қалай ақырасың? Мен деп ақырамын. Ал сен? Ал мен деп ақырамын. Екеуміз дос болайық. Давай, дос боламыз екеуміз. Балалар, келесі кездескенше сау болыңдар. Сау болыңдар.